Содан ул жерде не ақпарат енді? Не басқа қыз бар ма екен, не істепті? Жоқ, Ерасылдың сол видеосын жіберген, жан-жағында қыздар жүрген. Жігітің әдемі де енді қыздар көп қасында, иә? Уй. Бауыржан мырза. Ау. Мен енді ол видеода просто қыз жазғанда мен сізді аяйым, Ерасылға қимайым, өзгерем деген Ерасыл неге қайтадан түнгі клубқа бір несіне қайтадан шықты, сіз әлі сенесіз ба оған деп сондай бір маған жаны ашығандай болып сондай бір нелерді жазып жіберген екен. Жазбалар. Ол қыз кім екен? Жай көрген қыз ба екен? Әлде бір Ерасылмен қатты араласатын қыз ба екен? Әлде Ерасылдың қызы ма? Өз айтсыншы. Ерасыл, өзің айт. Енді бауыржан мырза. Енді сол кезде болған сондай мәселе болды негізі бауыржан мырза. Ол кезінде мен ол қызға жабысып, үйтіп, ондай іштен істеп жүрген жоқпын бауыржан мырза. Кім істеп жүр? Жоқ, мен ғой енді. Бірақ оған бүйтіп жабысып, оны құшақтап үйтіп жүрген жоқпын. Жай ол видеода түсіп қалған нәрсе бауыржан мырза. Просто мен қолынан ұстағанда құлағына бір нәрсе деп сөйлегенмін. Не дегенсіз? Не дегенім есімде жоқ бауыржан мырза. Шыны керек. Ол кісі не істеді сосын? Ау? Ол кісі не істеді? Ол кісі естіді, болды сол күйі кетті бауыржан мырза. Мен ол қызды сол кезде ғана көргем. Танитын қыз ба? Иә. Қаншалық танисыз? Кластасыңыз ба? Құрбыңыз ба? Кластасым емес, Инстаграм арқылы таныс болғам. Ол сол клубта нешінші рет кездесулеріңіз еді ол? Бір ақ рет. Сол кезде ғана көрдім. Сол күні көрдім, одан кейін көрген жоқпын. Оның алдында да көрген жоқпын мен. Аяна, а сізге ақпаратты жіберген ол мүлде бөлек қыз ба? Әлде ол қыз кім? Маған ақпаратты жіберген жалпы левый, в общем, сырттағы бір адам, алдында осы жақта тема көтерілген кезде, телевизор көріп отқан кезде, ағасының ба, ағасының досы сол клубта болған екен да. И Ерасыл мен ұйықтадым дегенге неге ол өтірік айтып жатыр, ол клубта жүрді ғой деп, сол видеоны сол қызға жіберіп, ол қыз маған жіберген екен, ол қыз клубта болмаған екен. Ағасы жүрген екен ол кісінің. Бірақ енді көрдің ба? Қатты ренжи алмайтын дүние, себебі нақты бір ара қатынас ол жоқ. Ол видео қандай негізі, қатты бір ыңғайсыз видео ма? Ыңғайсыздау болғанда Ерасылдың өзі айтып тұр ғой, қолын ұстап, кішкене тоқтатып, құлағына бірдеңе деп сыбырлап тұрған видео. Иә, Аяна бізге жіберген екен, ендеше тамашалап алайық қалай екен. Мына қыздың қолынан ұстайды, бірдеңе айтады, қыз кетіп қалды. Қайттан тартып алды. Жоқ. Бұл жерде қыз кетіп бара жатты, Ерасыл қолынан ұстайды, сосын тоқтатады да құлағына бірдеңе дейді. Не айтқаны нақты белгісіз, сосын қыз армен қарай тыңдамай кетіп қалды. Және қыз тыңдағысы келмей тұр ау негізі сізді, сіз өзіңіз тоқтатып тыңдатуға мәжбүр болып жатсыз ба? Әлде бұл сәтте сіз ол қызды ренжітіп алған сәтіңіз бе? Мен ол қызды ренжіткенде жоқпын бауыржан мырза, ол қызбен бір етене араласқанда жоқпын бұл жерде бауыржан мырза. Былай танимда енді, таним дегенде қалай, Инстаграм арқылы бұрын таныс болғам дедім ғой, содан кейін кетіп бара жатқан жерінен бір нәрсе айтайын бер кел дедім де, кемет қолынан тарттым да құлағына бір нәрсе деп айттым бауыржан мырза. Одан кейін сол моменттен соң мен ол қызды көрген де жоқпын, не сөйлескен жоқпын бауыржан мырза, ондай ештеңе болған жоқ, менің арым таза. Айбек, ана қыз танып тұрған шығарсыз? Танып тұрған шығарсыз ана қызды. Ерасыл Аянаға солай түсіндірген екен ғой, Айбектің таныс қызы деп. Жоқ, үйтіп түсіндірген жоқпын бауыржан. Қайтып айттыңыз? Ол Аянаға ақпарат жазды ғой, енді ол нәрсені мен Аянаға да айтқам шығармасын деп негізі. Ол қыздың жазуы бойынша, ол жазбанда мына жерде көрсетпей ақ қояйық, 8 март күні Ерасыл мен Айбек осындай клубта көрдік анау мынау деген сияқты жазған. Одан соң мен Аянаға айттым, бұл жерде екеуміздің мәселе шығып жатыр, Айбекті бұл жерге қоспа, ол өзімен өзі жүрген адам. Сол күні ол Айбек мен алып кетуге келді шыны керек. Наоборот, мен рахметімді айтамын да бұл жігітке ше, мен алып кетуге келді. Негізінде айта салайын бауыржан мырза, алып кетуге келсеңіз жақсыз, жарайсыз. Иә, шынымен алып кетуге бардым, алып кеттім де, алып кеттім, болды.
Содан кийин мен ошо жерде әңгімелер чыгып жанагында Ерасылды көрдүң бе, биттің бе деген әңгімелер чыкты го. Одан Ерасыл кеме калып эфирге. Сөз айткан мен болот, мен кешки 12:30'да үйге жатып калгам деп. Жатып калган адам болгом, Ерасыл звондап сөйтип алып кеттим да болду. Одан кийин көргөн жокмун. Я, Бауыржан мырза, негизи одан кийин мен бир андай куйтуркы аракет истесе, мисалы, сондай тирликтер жазсам, ол нерсени да Айбек башкаларда мисалы белгилүү болот нетти. Бул мен алып кетти, үйгө апарып тастады. Мен содан кийин уктап калдым Бауыржан мырза. Баягы жартас, сол жартас тимде Бауыржан мырза булай карап турсаң эч кандай өзгөрүш. Баягы жартас, сол жартас эмес, бул 8 мартта болгон нерсе. Ошо жерде мойнум мен көтөргөм. Тыңдай аласызбы, тыңдай элемейсиңби? Бир как будто идеалдуу адам сыяктуу сүйлөйт ошо ал бир. Тыңдасаш энди. Не эт эмес, не балык эмес, айтор жүргөн бир пенденин бири го бул да. Булай карап турган, булай карап турсам Бауыржан мырза негизи бул нерсе, бул окуя бир 5-чи рет, 6-чы рет кайталанып аткан чыгар. Бир акпарат келет экен. Одан кийин аяна ошо жерде маган бир акпарат келди. Ордан дийди, одан кийин ал кеширеди, солай постоянно кайталана берет, кайталана берет. Кыз баласы айналайын аяна карындасын, кыз баласы кунун багасын билүү керек деп ойлойм. Ошо жерде сен каждый раз күнүгө тааныштыкты убактын создырткан сайын, кешире берген сайын, ошо жерде көзүңдүн жасын көл кылып отура берген сайын сенин аброюң төгүлүп отур. Бул жерде Ерасылга бербир. Буган 2 коюң 5 тыйын адам го булайынча кийин кезде. Маган бербир эмес, аузуңа ий болуп сүйлөйсүң. Жок, тура тур. Сен жагыңды айыр жиремби сен? Сабыр, сабыр, сабыр. Ырбың-ырбың этпе. Мен, эй, бул 8 мартта болгон нерсе. Жок, энди соңга дейин тыңдасаңчы. Мен сен сөзүңө жооп берейин. Жай жооп бер. Жай жооп бер. Жай жооп бер. Жай жооп берейин. Тура тур. Я, тыныш. Ух. Жок, негизи бул 8 мартта болгон нерсе. Буну мен соңку рет мен Аянанын өзүнө де оң түшүндүргөм. Үй жагына барып да түшүндүрдүм. Студияда да түшүндүрдүм. Алды түшүндүрүп келе жатырмын Бауыржан мырза. Менин эң соңку кателигим сол болсун депчи Бауыржан мырза. Шыны менде ол нерсе мен басыма тийди Бауыржан мырза. Менин ан жактагы кандай жагдайда болгонумду, 8 марттан кийин кандай жагдайда болгонумду мына жерде Айбектен башка бир тири жан көргөн жок Бауыржан мырза. Шыны керек мен о кезде өзүмдү тастап салдым, сынып калдым да Бауыржан мырза. Негимнеге үстү мен артымдан осындай нерсе чыга берет? Мен эмнеге түзөлө алмайм деген сыяктуу нерсе болду. Бирок Бауыржан мырза сол 8 март менин басыма тийди ма? Мен одан кийин мүлдөм ол нерсени койдум. Мен түнгү клубка анда мында жаман нерселерге ол нерсени мен тастадым Бауыржан мырза. Төбөмдө бир кудай тур, каза ауыз бектип жүрмүн го. Ол нерсени койдум Бауыржан мырза. Койсаңыз кубанычтымыз арине. Бирок канчалыкта сенесиз казыркы Ерасылдын аңгемелерине? Аяна? Жана да неге көзүңүзгө жасап калдыңыз? Жарнамадан кийин бирге билебиз. Кымбаттуу көрөрмен, жарнамадан оралдык. Ортада Ерасыл, Аяна. Ерасыл сол 8 Наурыз күнү жалпы көңүл күйү жоктугуна байланыштуу болгон аракеттерге Аянанын көңүлү толук эмес, бирок Ерасылдын эң соңку аракеттери осу болсун деди. Нактыраак токтосок, клубта бир кыздын колунан ыстап, кулагына бир дүйнө сыбырлайды, бирок экөө ар кандай диалог болмойт. Кыз өз жолу менен, Ерасыл өз жолу менен кетип барады. Бул жерде ренжитин дүйнө барбы жокпу, ал эле маалым эмес, ал белгисиз. Балким жай гана калайсыңдар, баары дурус па деди, болуп бүтүү мүмкүн. Немесе тагы да башка да бир дүйнөлөр айтылуу мүмкүн, аны билмейбиз. Бирок энди көптөгөн вадалар Ерасылдын тарапынан айтылып жүр. Дурус па Аяна? Бирок сол вадалерди бир вада менен 10 вада ретинде салыштырсак, канча вадасын орундап келди осы убакка дейин жана да түзөлүп келе жатыр? Алде 10 ваданын бирөө да орундалмады ма? Сөз сизде. Кыйналмай микрофонду жылдамыраак алып жооп берсеңиз, ыраазы болотум. Жок, Бауыржан мырза. Мен актагандай болом, бирок Ерасыл актагандай болсоңуз, актоо керек па, актаңыз демек. Сизге эч ким даттаңыз деп турган жок. Ал эгер даттау керек бо, онда жасырмай айтыңыз дурус эмес жерлер. Өмүрүңүздү ауыратпасаңызчы, барды бар, жокту жок деп айтуу керек болду. Барды бар, жокту жок. Ону ауырлатып, бир жактаудун эч кандай кажети жок. Ата анаңызга жаман көргүзүп көрсөтүп коем деп уайымдайсыз ба? Бул жаман көрүнбөө керек эди. Ал эгер чын менде жаман көрүнбөөгө аракет жасап жатырма, онда ата анаңызга жасырмай айтыңыз. Калай бар, солай айтыңызчы. Сөзүн сөйлөгөндөй болом дейсиз. Сөйлөңүзчү, тыңдайк. Жок, сол 7 Наурызда негизи
Я Айбек екеуі көңіл күйімізді көтеріп, енді кішкене көңіл күй түсіп қалды Айбектің, мен кішкене көңіл күйін көтерейін дегенде болып екеуі кеткен етін. Одан кейін мүлдем хабарсыз болып кетті Ерасыл. И одан кейін тілім қышты ба? Одан кейін Ерасыл екеуміз негізі арамыз жақсы еді. Араңыз жақсы еді. Арамыз жақсы негізі. Бірақ маған күштісіздер. Негізі өте жақсы біздің арамыз. Бір-біріміз түсінеміз. Мен көңіл күйім болмай қалса, сразу жүгіріп кеп мен көңілімді табатты. Бірақ сол 8-ші наурыздағы енді мен 1-8-ші наурызда ұйықтап қалғанына көз жұмдым. Одан кейін кешігіп келгеніне көз жұмдым да. Бірақ ол нәрсе біткеннен кейін қайтадан бір видеолар келеді. Сол нәрселерді қараймын да кішкене не істеймін, потому что бұған дейін қанша үміткерден мені енді Аяна оны айтып, қанша рет үміт, енді үш үміткерім келді, сол үш үміткерден де Ерасыл үшін менде тоқтатылған етін ара қатынасым. Сонымен менің ішім ашайтыны Ерасылда не өзгеге емес, не өзіме емес деген бір нәрсемен жүретті қимайым дейді. Сөздің ашығы қашан сөз саласың деген сияқты реніш қой бұл негізі. Ол нәрсенің бауыржамыз айттың ғой, ауыл алыс емес деп. Ол ауылды күтіп жүретін де Аяна жоқ қой. Мен ол нәрсені ақылдасып сөйлесіп те жатырмын ғой бауыржамыз. Өзім редактормен сөйлесіп жатырмын. Рас. Ол өтірік емес деп ойлаймын. Ол нәрсе негізі артқа тартқан мен өзім болатынмын. Алдыңғы өнер сайысында бұл бітіп құлағымды көтеріп жүрген едім, бірақ мен ол кезде 8-ші наурыздан кейінгі болған жағдайдан кейін үйдегілерім қарсы деген нәрсемен не жауап тастаған едіммін. Жоқ, мен сізге жаңа сұрақ қойдым ғой, 1 мен 10-ның арасында. Ол Ерасыл сіз айтпай-ақ сөз салатын болса салады, салынбайтын болса салынбайды. Сіз жай ғана әңгімені былай-былай алып келдіңіз да, аяғында не өзгеге емес, не өзіне жоқ дегенді дегеннен кейін мен солай ойладым. Бұл неге сөз салған күтіп жүр шығар, жігітімін деген сияқты бір статусқа енгізгісі келіп жатқан шығар деп. 10 уәдені Ерасыл берді, 1-ден 10. Қанша оның уәдесіне тұрып келіп жатыр? Уәдесінде тұрып келе жатыр не? Енді не реніш енді? Кейде қыздар анда артық ренжіп кетпейміз ба? Артық бір көңілге алады. Бұл 7-ші наурызда болған дүниені жауап алып қойған, шешіріп қойған, кешірімді сұрап қойған. Содан кейін бәрі идеальный. 10 уәде берді, 10-ның бәрінде тұрып жатыр дейсің. Жоқ, просто ақпараттар келе беретінде мен нервім атеді. Бауыржан мырза, мен ойымша аяған қазір көзіне... Ақпарат? Жоқ, кешегі ақпараты бар ғой. 7-ші наурыздағы ақпарат қой. 7-ші наурыздағы ақпарат қайтып келетін маған. Біресе ұйықтап қалдым дейді, қырық өтірік та. Соны қайсына сендерімді білмеймін. 7-ші наурызда сен, по-моему, сценарий қып жазып беру керек сияқты. Қолында не болған? Иә, негізі мен ортақ бір кешірім сұрау керек. Айтпаған ғой, көңіл көтеру орталығына бардым деп. Мысалы, болмаған, ол шық ақпарат болып келді. Олар енді сол нәрсе ақпаратпен келген, соған ренжіп отыр. Айтып қал ғой, сен өзіңнің құныңды білмейсің деп Аяна бірден көзіне жас алды да. Негізі осы нәрсе Аянаның іштей бір қажытатын сияқты. Сен кешіре бересің, сен кешіре бересің деп бәріміз бетіне баса береміз ғой. Негізі бұл Ерасылдың қандай екен өзі жақсы біледі, бізден жақсы біледі, және екеуінің арасында қандай әңгіме болатынын тек екеуі ғана біледі. Біз сырттан тон пішеміз да, үнемі кешіре бересің, кешіре бересің, енді тәкаппар болса тағы да бетіне басып айтамыз. И осы әрекеттер үшін мысалы Ерасылды ақтайды, ол тағы да қателік жасайды. Сол нәрсе қайталанып жатқан соң тұрақтала алмай жатыр. Сенемін, не сенбеймін деген нәрсесі бір тұрақты болмай жатқан сияқты. Қараңызшы, берген уәдесінің бәрінде тұрып жатыр да, бірақ сол 7-ші наурыз күні қысқа нұсқа айтқан ғой, көңіл күйім болмады, мен үйде болдым деген сияқты. Бірақ сол жерде бұл кісі тамақтануға барған екен, жаңағыдай шомылға барған екен, немесе клубқа барған екен деген сияқты өтіріктер шығып қалып жатыр да. Қалай ойлайсыз Айдана? Бауыржанымыз, былай айта кетейінші, негізі Ерасылды өзім жақсы көремін өз басым, иә, мен братишкам ғой, бірақ кей жағдайда осы іс әрекеттерін түсінбеймін да, және ойлаймын, қыз баласы, иә, әрбір қызға айта кетейінші, иә, былай да, негізі бізде мейрам көп емес, жалғыз сол бір мейрам 8-ші наурыз. Ер азаматымыз қасымызда болып, бізге гүл сыйлап, көңілін бөліп, сыйлығын беретіндей. Жай ғана 8-ші наурыз және біздің туған күніміз. Және ойлаймын да, егер сен шынымен де қызды жақсы көріп тұрсаң, қаншалықты көңіл күйің болмаса да, неге сол бір күн 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнінде жай ғана қызыңа сол бір жақсы жаңағы көңіл күй сыйлап, таңертеңнен бастап қасына кофесін әкеліп, әбден жаңағы көңілін аулап, неге оны істемеске?
ойлаймын да, осы арақатынас басталады ғой. Туған күнге бір жанаға көңіл күйді түсіреді, 8-ші наурызда үстіп қалып қояды дегенде. Сүйтіп-сүйтіп арақатынас осылай бір ғой, жалғаса береді. Ерасыл, сен өзің де соған үйреніп кетесің, то что. А, мына қызды ренжітем, ол кешіреді. Мына қызды звондамаймын, ол түсінеді. Ақпарат келет, түсіндірем, барлығына сенеді деп, понимаешь? И ол да бір жағынан ол аянанда енді кінәсі. Иә, осы әңгімен 24 адам айтты ғой, 25-ші ол айтып отыр ғой, дана. Иә, мен Ерасыл, мен бұрын сендерді көрген жоқпын, сендер не болып жатқандарын. Енді тыңдап отырмын, поэтому 25-ші айтқан ханым, мен жауап бере салайыншы. Ерасыл, өтініш. Айтыңыз. Иә. Айтып отыр ғой жаңа, бұл қыз кешіреді, бүйтеді, сүйтеді деген сияқты. Кешіргенде де мен бүйтіп жай ғана кешірім емес, мен 8-ден кейін біраз мойным алдым ол нәрсені. Үй жағына да барып кешірім сұрадым, былай да кешірім сұрадым. Былай да мен шынымен ол нәрсе басыма тиді айтана. Шынымен басыма тиді. Ол нәрсенің дұрыс емес екен, мен уже ол қыдыру өмірінен үлкен өмірге қадам басу керек екенін басыма тиді. Шынымен. Енді сондықтан ол нәрсені қайталанбайтынына мен 100% кепілдік беремін. Я бар жамырза, мен мына сен түсініп отырмын да, негізінде еңілік, мен бағын бір сөз сұрап отқан едім. Просто жаңа Айдана айтып жатыр, 8-ші наурыз деп. Ол 8-ші наурызда болмаған, Айдана ханым, сіз болған жоқсыз, ол оған дейін болған. Енді мына жерде жалпы бәрі жақсы болған, Аяна барлығын кешірген негізі. Жаңа Әлбейдің біраз сөздері ғана кішкене шамды, шамына тиіп кетті деп ойлаймын. Кішкене үстінен бір капелька болады ғой, шыдап тұрасың, шыдап тұрасың. И үстінен тағы бір деме десе, адамның жыны шығып өз-өзін ұстай алмай қалады. Сондай әрекет болды деймін. Осы жерде бізді Әлбей көріп отырса, мен Әлбейге айтқым келеді. Бұл айтыс емес қой. Кешірім сұраймын, сіз Әлібиге ешқашан өмірде жақсы пікір айтпағансыз да, және де қазір де ол адам жоқ, жарнамада ма айтып бір объективті шығып жатқан жоқсыз деші. Сіз Әлібимен Зарина ұрысса да Әлібиге кінәлі болады, Әлібимен Димаш ұрысса да Әлібиге кінәлі болады, Әлібимен Аян ұрысса да Әлібиге кінәлі болады да, ондай сәл шыққанда да Әліби тараптан да ондай болады. Былай жасайық, Айжан ханым, тәтті ауыздың дәмін кетірмейік, сабыр. Сіз қазір Әлібиге керек емес нәрсе айтасыз. Жоқ, оны айтпаймын мен. Сіз оны айтпаймын ғой. Жоқ, мен Әлібиді айтайын деп жатқан жоқпын ғой. Жоқ, жалпы Ерасылды айтып жатырмын. Жігіт жігітті көтермелеу керек қой. Сүрінбейді емес, сүрінеді. Енді қыз оны кешіріп жатыр. Бұл молодец қой негізі. Бұндай жұптардан біз үлгі алуымыз керек. Аяна кіп кішкентай болып, өзі кішкентай болып тұрып, 30-дағы мүмкін мені жасай алмайтын шығар оны бәлкім. Ал Аяна жасап тұр ғой соны. Біз неге наоборот керісінше Аяны көтермейміз осы жерде? Наоборот, сен қашанға дейін кешіресің? Сен есің дұрыс па? Сен өзің сыйлата алмайсың. Ол не керек олай сөйлеу? Айжан ханым, сізге айта кетейінші, негізі бар ғой. Былай да, психологиялық тұрғыдан негізі өздеріңіздің расхаттарыңызды жасайсыз, дұрыс па? Сіздің негізі көп жаңағы жағдайларда сөзіңіздің жаны бар, бірақ қашаннан бері қайта-қайта кешіре беру ол үлкен бір ақылдың, кереметтей бір даналықтың белгісі болып қалды. Тем более мынандай арақатынаста, понимаете, бұл жерде бұл арақатынас изначально басталғалы бері бұл жерде Аяның тарапынан ешқандай бір андай болған жоқ та, бір сүрініп қалу. Ол жерде Ерасылдың тарапынан я қыдырды, қыздармен ұсталды, сөзінде тұрған жоқ, кешікті, құттықтамады дегендей. Неге оның барлығын қыз кешіре беру керек? Сіз кішкене үлкендірек болып, наоборот, ақылыңыз айтпайсыз ба? Мен айтып отырмын, екі жаққа кетсін деп. Бірақ Ерасылға бәрі де, она должна дать понять ему, Ерасыл, мені жоғалтып аласың дегендей болды. Жоғалта аласың. Жоқ, бұл жерде Айдана ханым, әйел азаматтың табиғаты әртүрлі болады. Значит, Аяна басқа тарапты қолданады. Болды, все, сіздің тарап. Айжан ханым, хорошо, окей. Бажамызда бір ғана сұрақ қоя кетейінші. Айжан, былай да, жақсы, сол тарапты қолдансың, иә? Бірақ сен бақытты Аянаны көріп тұрсыз ба сіз? Жылап отқан Аянаны көріп отырмыз. Бағанан бері көз жасы отырған Аянаны көріп тұрмыз. Онда несі жақсы онда? Сіз өмірде болған жоқсыз ғой, екеуі жаңа айтып жатыр. Өте қуанып бірге жүр. Қазір келіп тұр, қазір көріп тұр. Өте қатты жақсы бірге жүреді, екеуі прям жұп сияқты жүреді. Бірақ бұл жерде көрініп жатқан жоқ та. И сондықтан сіздер көрмейсіздер. Айдана, сіз бүгін ғана келіп отырсыз, арасында не болып жатқанын білмейсіз. Иә, негізі шынымен Айдана ол кезде болған жоқ қой, 8-ші наурызда. Иә, 8-ші наурызда құттықтай алмағанмен көрдік қой бауырымыз, эфирдің соңында кіріп келді. Сыйлықтарымен келіп құттықтады. Ол келді де түсіндіріп, не үшін жоғалып кеткенін түсіндіріп айтты бізге. Семьямда проблемалар болды, сосын келе алмай қалдым деп түсіндірген болатын. Бірақ және сіз жаңа айтып отырсыз ғой, уәде қанша уәдесін орындады деп. Үш эфир бұрын ол бір уәде берген. Мен әке шешеңе ұнауға тырысамын, сеніне кіруге тырысамын әке шешеммен. Енді сөйлесемін деген сияқты әңгіме айтқан. Сол уәдесін қаншалықты орындады ол? Ал, жауап беріңіз. Алдында шифер алдын уәде берген екен Ерасыл. Мен сіздің ата анаңызға ұнауға тырысам, және де сонда әрекеттер жасаймын, сөйлесемін. Сол қаншалықты уәдесін орындап жатыр дейді. Қандай бір әрекет істеп жатыр ма сол үшін деген сияқты? Тырысып жатыр ма бір? Тырысып жатқанда бауыржан мырза қалай айтсам екен, негізі иә, ондай нәрсе айтқан болатын, ата анаңа ұнауға тырысам деген сияқты. Және ол тырысу. Ол нәрсені эфирде жасаймын дедім, эфирден экранның ар жағында көрсін деген сияқты айттым да. Қандай ғой? Одан бөлек мен айттым Аянаға, ей, мен айттым, менің мамам қарсы емес,
менің мамам сені келін ретінде шынымен де көреді. Берш маман номер мен мамам сөйлесін деп Аяна бермейді номер мамасын. Қараңыздар, жігіттер, егер сіздер өз қыздарыңыздың ата-анасының көңілінен шығу үшін жай ғана оның қызы күлімсіреп жүру керек болды.